Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар? Бүгінгі бейнеде ауылда жылдар бойы дайындап жүрген қиярдың рецептісімен бөлісемін. Алдымен ата-енемнің бақшасына барып, қияр жинап алам. Биыл қияр өте жақсы беріп жатыр. Сіздерде қалай болып жатыр? Міндетті түрде комментарийда бөлісіңіздер. Қиярды жинап алғаннан кейін суық суға 2-3 сағатқа салып қойыңыздар. Жумай салып қоясыздар. Содан кейін барып жуып тазалап аласыздар. Банкілерді содамен жақсылап жуып, күн ыстық болса, күннің астына қойып қойсаңыздар болады, стерилизациядан өтіледі. Енді қиярды жабуға мен болгар бұрышын алдым, міне бақшадан. Негізі барлық өзіміздің бақшадан. Мына жерде лавровый лист, қара бұрыш, укроп, хрен жапырағы, чеснок, тұз, қант, болгар бұрышы және аспирин қосамын. Аспирин орнына уксус қосуға болады. Ал банкілерді парда 2-3 минут стерилизацияны өткіземін. Себебі дала салқын болды бізде, сондықтан парда стерилизацияны өткізіп алдым. Және дайын банкілерді осылай орамалдың үстіне аударып қойыңыздар. Дайын стерилизациядан өткен банкіге хреннің жапырағын, болгар бұрышы, укропты және қиярды саламыз. Енді мен бұл жерде нақты сіздерге қанша хреннің жапырағын салу керек, қанша укроп салу керек екенін айта алмаймын. Көзбен қарап, дәміне қарай саласыздар. Бір банкіге, 3 литрлік, 2 литрлік банкіге мен бір болгар бұрышын ортасынан бөліп саламын. Және 3-4 чеснок саламын. Бір хреннің жапырағын салдым, және укроп әрқалай. Қиярды жақсылап бейнеде көрсетілгендей дұрыстап рет-ретімен салғандарыңыз дұрыс. Сол кезде банкіге көп қияр сияды. Ең артынан зеленый горошек салып, банкіні шетке алып қоямын. Екінші банкіге де солай хреннің жапырағын, болгар бұрышы, укроп, чеснок, қиярды салам. Барлық рецепт осы бейненің төменгі жағында жазылып тұрады. Міндетті түрде сол жерден оқыңыздар. Және де өзімнің осы YouTube каналымда тағы қыстық салаттар, қиярдың, қызанақтың рецептілері бар. Мен 2 банкіге де салдым заттарын. Жаңа екінші банкіге зеленый горошек салдым мен артынан. Енді қайнап тұрған суды осы банкіге қиярдың үстіне толтырып құясыздар. Қақпақтарды да стерилизациядан өткізу қажет, яғни қақпақтарды 2-3 минут қайнатып алсаңыздар жеткілікті. Қазір қайнаған суды осы банкіге толтырып құйғаннан кейін міндетті түрде стерилизациядан өткен дайын қақпақтарды жауып қойыңыздар. Қайнаған суды құйғаннан кейін 15-20 минут банкілер тұру қажет. 15-20 минуттан кейін барлық суды төгіп тастайсыздар. Негізі осы суды қайнатып екінші рет құюға болады, бірақ біз екінші рет бұл суды емес, басқа таза суды құйдық. Менде арнайы осындай қақпақ бар, суды төгуге арналған. Енді барлықтарыңызда бар шығар. Өте қажет, жақсы зат. Міне. Суды төгіп тастаймыз, қайнаған суды. Енді судың барлығын төгіп тастағаннан кейін, екінші рет су құймас бұрын осы банкілерге, яғни мен 2 литрлік банкіге 1,5 ас қасық қант және 2 ас қасық тұз саламын. Содан кейін 2 литрлік банкіге 3 лавровый лист саламын. 2 литрлік банкіге 2 аспирин саламын. Толық рецепт жазылып тұрады, жазбаша. Осы бейненің төменгі жағында. Сонда да сіздерге айтып жатырмын. Мынау 2 литрлік банкі менде. Барлығын салғаннан кейін қайнап тұрған суды толтырып құйып, қақпағын жабамыз. Енді 3 литрлік банкіге 2 ас қасық тұз, 2 ас қасық қант, 3 литрлік банкіге 3 аспирин және 3-4 лавровый лист саласыздар. Бірақ дәміне қарай тұз, қантты өзгертуге болады. Қайнаған суды құямын барлығы салынғаннан кейін. Содан кейін қақпағын жақсылап жабамыз. Енді өздеріңіздің арнайы жабатын құрал заттарыңыз бар шығар. Бізде осындай жапқыш бар. Жылдар бойы осы жапқышты қолданамыз. Жақсылап жабамыз. 2 бұрап жабамыз.
Дайын банкілердің қиярларын көрпемен жауап бір күнге толық суығанша қойып қоясыздар. Бір күннен кейін салқын жерге қойсаңыздар болады. Егер осы рецепт бойынша қиярды дайындасаңыздар, комментарий бөлімінде бөлісіп, қолдау мақсатында лайк басуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.